Қарақалпақ фольклорындағы жүдә көркем баянланған кең көлемлі дастандардың бірі қызлардың образы арқылы тұрмыс шылығы сәулеленетұғын қырық қыз дастан хақында өткен көрсетуімізде сөзімізді басылаған едік. Жүдә ерте заманларда дөретілген қырық қыз дастан жыраулардың атқару шеберлігі менен бірнеше вариантларда халық арасына тараған. Біздің бүгінгі заманымызға Құрбанбай жырау һәм Қияш жырау вариантлары жетіп келген. Жыраулар шайырлық ұқыпқа ие болған, сөзге шеберлігі менен дастандағы барлық уақияларды баянлап, тыңлаушы халықтың кеуілін көтеріп, зауқландырған һәм күш жігер бақшылаған. Өткен көрсетуімізде қырық қыз дастанының генезисі, дөреу дәуірлері, ондағы текарғы идеялар мәселелеріне тоқтаған едік. Бұл идеялар әлбетте дастанның барлық версияларына тән. Дөрелу дәуірлері де әлбетте әрқилы жыраулар тарапынан атқарылғанменен дөрелу дәуірі де, генезис мәселесі де, текарғы идея мәселесі де дастанның һәмме версияларына тән құбылыс болып табылады. Себебі дастан бір сюжетлік негізден бір идеялық бағытта туғанлықтан қалеген жырау қалай атқарғанымен, өзінше шеберлікпен атқарғанмен сол идеялық бағыттан, сол сюжетлік негізден шығып кете алмайды. Әрбір жыраудың оның дөретушілік ұғымына байланысты. Дастанның бізде Қарақалпақ фольклористикасында екі варианты бар екенлігі текарынан тән алынған. Бұл дастанның реализмге жақындығы, реалистік сипатларының тереңлігі һәм осы версияның азлығынан, индивидуалдық өзгешелік, шайыр жырауларға тән индивидуалдық өзгешеліктің басым қасиеті, шайырлардың индивидуал творчестволық сипатының көп екенлігі, тән көбірек айрықша тән екенлігін бұл дастанды атқарған жырауларда шайыршылық ұқтың басымырағы екенлігі осы жиын жыраудан сағалған қырық қыз дастанында әсіресе осы екі вариантта көбірек көзге тасаланады. Ондықтан басқа жыраулар бұны вариантластыру ұқымында болмаған. Себебі көбірек бұлар жиын жырау бірінші кезекте авторлық қасиетті, авторлық үлес дастанға қосқан текарғы негіз жиын жыраудан салынып, бұл осы жиын жырау салынған ноқатты негізді өздерінше екі жырау творчестволық мәне және де өздерінің дәуіріне, өздерінің дөретушілік ұқымына сай рауажданғандықтан да осы екі версиямен шекленіп қалған. Айырым жыраулар дөретуші жыраулар, айырым жыраулар тек қана атқарушы жыраулар болып бөлінеді. Бұл біз айтқан үш жырауын бұлар дөретуші, шайыр жыраулар. Шайырлық ұқып болғандықтан версияласу құбылысының аз екенлігін бұл дастанда вариантласу құбылысының әттегі версиялау құбылысының ұлыма жоқ екенін тек Қарақалпақ халқында екі варианты бар екенлігін көруге болады. Белгілі фольклорды жинаушылар, ізетлеушілер Садырбай Мәуленов, Шәмшет Қожаниязовлар тарапынан жазып алынып, 49 жылы Қарақалпақ халық творчествосының топламында айырым үзінділер сипатында соң өз алдына 49 жыл Қарақалпақ тілінде бірінші мәртебе жарияланады әлбетте. Соң бұнан кейін бұл дастанның міне екінші варианты бұл Қияш жырау варианты. Жаңағы қолымыз айтып өткен Құрбанбай жырау варианты Қарақалпақ фольклорының 70-80 жылдар жарияланған 20 томлығының ішінде де бар әлбетте. 80 жылдарда да жарияланды ол Құрбанбай жырау варианты. Міне соң Қарақалпақ фольклорының 100 томлығына кіріп, сол Қарақалпақ фольклорының 14-26 томларында, 14 жырау 26 томларында, 9-13 томларында Құрбанбай һәм Қияш жырау вариантлары жарияланды. Бұл вариант 1961 жылы белгілі фольклорист, көрнекті фольклорист, осы 40 қыз дастаны бойынша арнаулы ізетлеуші, дөретушілік өмірінің көпшілік бөлігін 40 қыз дастанына арнаған, оны бірден-бір Қарақалпақ версиясы екенлігін кешегі көрсетуімізде айтқандай альтернативасы жоқ, милли Қарақалпақтың төл версиясы екенлігін дәлелдеген атақлы ғалым Қабыл Мақсет 1961 жылы жазып алады. Кітап алынды да басылып шықты. Ондан кейін міне біз айтқан томларға, 20 томлыққа 80 жылдардағы ғарышшіліктен кейінгі қазір 100 томлығын нышанланып отырған Қарақалпақ фольклорының жаңағы айтылған томларына енгізілді. Бұл екі вариантта әлбетте көлемі жағынан жүдә кең көлемлі вариантлар болып түреген. Мысалы, Қияш жырау варианты 20 мың қатар қосыптана барады. Енді бұл
вариантлар әлбетте көркемдік жағынан бір-бірінен қалыспайды. Дегенменен халыққа бірінші таралған, бірінші тыңланған халық тарапынан hem tikargı tarihi negizdi saklagan, tikargı orijinalды saklagan, Jenjirodan beri keltirgan dasturdu saklagan, epikalik dasturdu, dasturlardağı dastan dörütü dasturun, dastandağı başka da kahramanlar obrazının süjetlik motivler liniyasındağı rivojlanu bağıtlarını to'liq saqlab, burungi milliy tradisiyani, dastanning dörügün, arxetipga yaqin o'zgachiligini saqlab qolgan variant albatta Qurbonboy Jiro varianti. Xalqimizga bu variant juda kengden tanış, sol uchun ko'pchilik jirolarimiz o'sha variantni atqarganni yaxshi ko'radi, ham atqarib ham jur. Hozirgi yoshlarimiz ham o'zining repertuarina tikkalay o'sha variantni algan, ularning atqaruvi barısında ko'ramiz. Mine Salamat inimiz ham o'sha variantga ko'proq ixlos qo'ygan ko'rinadi. Sol uchun biz Salamatning atqaruvida hozir Qurbonboy Jiro variantidan bir epizod tinglab olsak. Şürünkel alayım bayşanımdı, ağzayım badalağa, sular kıvı kanımdı, kamşırıp basına, kan tolturup koynuna, mına kendir arkan diye saldırayım ba moynuna. Yortağına külesin, uykumdu buzu bir mezgil, bağmanege kelesin, sol vakları jönüm tas, söz tabalmay tığıldı, yekki kolun kavsurup, gülayımday soludun ay, ayağına yığıldın ay. Gülayımday perizat nesne bunun külüyün, aktayaktı at yitip, kıyaş şöldü jeleyin, ne kılsan da gülayım, ruhsat belgir azra, arzımdı aytı ölüyün, sol vakları gülayım, jöründayın taşağa, ruhsat verdi söylüge, sonda jürün söyledin ay, söyley turan ne dedim ey, hak didar ey. Mine yesip tınlağanımızday, hazır gana Salamat jırlagan epizod bu dastandağı halkın bir vakili Jurundaz, yani dastanda bundan göremiz. Her xil sosyallik katlamlar, keng halk massasının obrazı belgenligin, ol gedeyme, ol başma, ol beyme, xamba, ol suluma, ol batırma, oğun karamastan hemme tutas halk massasının obrazı keng planda jarılgan birden bir dastan ekenligi osu jırlagan epizoddan sezilip turadi. Bu epizod jurunun Gülayımga aşıklık hakkında ayrılgan bir jengil, yumurluk epizod bolgan menen bunda da dastanның tikargı ideyasın berude məlum derecede poetikalik қызмет atkarıp turganlığını көрüp boladi epizodun. Sebebi dastan biz ötken körsetimizde aytkanımızda dastanның tikargı ideyası halktың sırtkı düşmanlarga karşı sanalı göresi, yani erkinlik üçün, azadlık üçün, qaretsizlik üçün, milli memleketçilik üçün sanalı göres alıp barğanlığı halktın. Osu ideyan iskasıda elbette jürüntaz obrazını, jürünkel obrazını жаңағы biz portretin içke
кешірмелерін тыңлаған Жұрынтаз образының да мәлім дәрежеде қызмет атқарғанлығын әзір қарай тыңлаған үзінден толық аңлайтамыз. Бірлік бар жерде жеңіс болатындығын көрсету мәнісі аңлатылады. Ал Жұрын бұл жерде өзінше әрекет етті. Дастанда, қырқыз дастанда. Өзім сол махаббатыма ерісімен, өзім-ақ жеңімен деп менменлікке беріліп, қол жетпес айға қол созып, Гүлайымға, ғайбына ашық болып, оның қаласына кірмекші болады. Міне кіргенде уақияны, эпизодты өздеріңіз естіңіз. Дастандағы Гүлайым, Арслан образлар арқалы бүтін бір халықтың арман тілеклерінің бір-біріне байланысын көруге болады. Халықтың азатлық һәм ғаресізлік үшін күресі батырлардың қаһарманлық күресіменен беріледі. Сөз етілетін әр бір уақия тикарында терең мәні бар. Тикарғы шешім туылған жердің мәпін қорғау һәм достықты бекемлеу болып есептеледі. Дастандағы ұнамсыз образлардың да өзіне тән хадиселерге ие екенлігі һәм ұнамсыз көзқарастың еріксіз пайда болуы дастанның мазмұн мағынасын тереңлестіріп барады. Гүлайым менен Арсланның бір-біреуге болған шын мұхаббатынан, достығынан, осы мұхаббаттан рухланып, халықтың азатлығы үшін біргеліктегі күрес әрекетлерінен толық аңласылады. Қызға ашық болған патшағар, қызға ашық болған патшағар, қызға ашық болған отшағар дегендей, Жұрынтаз тикарсыз, мақсетсіз ашық болған болса, дастанда Гүлайымға оның ашықлығы ойланбай істеген әрекетлер кейде, халқылық әрекетлерге де өзі біліп-білмей зиянда береді ондай, шын ашықлардың әрекетіне Жұрынтаздың бұл әрекетлері зиянынан тигізген жағдайларды дастандағы уақияларын сезуге болады. Мәселен, дастанның тикарғы жаңағы идеясын алып жүруші қаһармандар Арслан менен Гүлайымның ашықлығын, достығын, бірлікте халық дұшпанларына, сыртқы дұшпанларға қарсы күресін берілетін орынларды сөйленген жерде Жұрынның бір әрекеті олардың бұл алып бара жатқан күреслеріне Жұрынның өзі сеспеген алда мәлім дәрежеде зиянда тигізеді. Жұрын Арслан Хорезмнің елінен Гүлайымның аты даңқын естіп, түсінде көріп, ашық болып кетіріп, оның қорғанына іздеп кетірген уақытта алдына Жұрын шығып, Арсланды ондай адам жоқ біздің елде, бұндай сұлу жоқ, батырам жоқ. О, айтып жүргенің менің әйелім шығар деп алдап, жолдан тайдырады. Жолдан қайтарып жібереді. Бұның ақыбеті ұзақ уақыт халық күресінің созылып кетуіне, дұшпанға қарсы күрестің, сыртқы дұшпанларға қарсы күрестің, бірлікте болатын күрестің, әркім өзінің жолыменен жекке жарым күрес алында ұзақ дауам еткенлігін, бұл бірлікті болуға мәлім дәрежеде зиян тигізгенлігін осы әрекетлерінен, осы эпизодlardan беру арқылы осы идеяны айтпақшы. Жыраушайлар осы идеяны көрсетпекші. Арслан менен Гүлайымның достығы ақиқатына келгенде бұл шын достық, бұл елдің бірлігін көрсететін достық, бұл елдің сыртқы дұшпанларға қарсы күресте бір тән бір жан болып күрессе, жеңіске ересетілігін көрсететін достық, мұхаббат, ашықлық хақындағы үлкен идея.
көрмеді. Ұмтылып қызған әй барса да ақ бетінен әй сүймеді. Қарсы кірді жерлерге текте ғана әй өлмеді. Гүлайымның әй сөздері балқып тұрған әй денеге оң атқан оқтай әй өтеді. Ойлан батыр денеге ақылын лал етеді. Сонда тұрып әй арызан қайрылып мойнын әй бұрады. Қыздың қолын қайта ұстап шеберлеп сөзін құрады. Басын иіп әй батырға кешірім сондан әй сұрадың. Рахмет. Әне, солай етіп дастанда біз айтқан екі беседада ұлымалық идея, саламат жырлағандай бір, текарғы идеяда қалеген жырау қанша ұсылда жырлағанменен, қанша шеберлік көрсеткенменен бұл идеядан шығып кетелмейді. Дастанның текарғы идеясы мәселесінде жыраулар да, ілімпазлар да бір өллеслікте. Ілімпазлар көрсетілгенін текарғы идеясын әмме ілімпазларам дастанда ұсы текарғы идея бірлік, дослық, туысқанлық, сырт дұшпанларға қарсы бірліктегі күрес екенлігі дастанды ізеттеушілер тарапынан де, оны атқарған жыраулар тарапынан де барлық уақытта айтылып жатыр, жырланып жатырыпты. Ілімпаз сөз етіп өткеніндей, қырқыз дастан өзінің көп әсірлік тарихына ие, һәм сол дәуірлер ішінде жырлап өткен жүдә көп қарақалпақ жырауларының жыры болып есапланады. Соның шында халық бұл дастанды әсірлер давамында сүйіп тыңлаған. Бүгінгі күнімізде ең қадірлі әдеби мирасларымыздың бірі болып қадірленеді. Дастан хақында келесі көрсетуімізде және де сөзімізді дауам еттіреміз.